Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабағымыз тюль тігу. Тюль тігуге қажетті заттар. Біз тюль аламыз, және де қайшы қажет, жіп, ақ жіп, перделерге арналған 6 сантиметрлік лента, бекіткіш, және де перденің ілмектері. Және бізде 1 метрлік сызғыш қажет. Қазір біз 3 метрлік карнизге тюльді тігеміз. Биіктігі 2,56 болды өлшем бойынша. Тюльдердің негізгі стандарт размерлері биіктігі 2,80 3,5 метр болып келеді. Қазір менің қолымдағы тұрған тюль биіктігі 2,90 сантиметр. Енді бұл тюльді қалай қысқартамыз? Біздің өлшем 2,56 сантиметр. 2,90-дық тюлімізді 2,56-ға қалай қысқартамыз? Көпшілік жағдайда кейбір кісілердің қателігі жоғары жақтан есептеп төмен жағынан қиып тастайды. Ол болмайды. Төмен жағы өзінің әдемілігімен қалу керек. Және де біз төмен жақтан жоғары қарай есептейміз. Жоғары қарай есептеп 2,56 сантиметрді белгілеп аламыз. Екі 56 сантиметр. 2,56 сантиметр бізде дәл мына жерде өзімізге ыңғайлап белгілеп алсақ болады. Мысалға, оны бормен сызудың ешқандай қажеті жоқ. Ең бастысы бір жапырақшадан шатыспасақ болды. Яғни бізде 3 жапырақшаға дейін уже 2,56 сантиметр. Біз 2,56 сантиметр өлшеп белгілеп алдық. Енді айта кететін жайт, 1 метр карнизге 2-3 метрлі тюль жүреді. Біз 3 метр карнизге 7 метр тюль алдық. Енді шеттерін қайырып тігіп аламыз бірінші. Ішке қайырып, шеттерін тігіп аламыз. Сосын кейін барып 2,56 сантиметрге лентамызды тігіп шығамыз. Бірінші қазір шетін тігіп алайық. Сосын кейін барып лентаны тігуді көрсетемін. Тюльдің 2 шетін қайырып тіккен кезде 2 сантиметр етіп қайырып тіккеніміз жақсы. Тіпті жай ғана қысқартып 1 сантиметр етіп қайырып тіксек, бұл дұрыс емес. Негізгі размер, негізгі өлшем 2 сантиметр етіп осылай қайырамызды бір тігіспен тігіп шығамыз. Бекітіп аламыз. Бір қалыпты осылай тігіп шығамыз. Сантиметр етіп қайырып тіксек, бұл созыла бермейді, жақсы ұстап тұрады, ашып жапқан кезде. Екі шетін тігіп болдық. Енді өзімізге қажетті 2,56 сантиметрді қайырып дайындап алдық. Шторный лентаны, пердеге арналған лентаны тігетін кезде біз мынау тұрған жібі болады, өзінің тартып жиыратын. Соны бірінші шығарып аламыз. Біраз шығарып, оны артығымен түйіп қоямыз да. Мысалға
Қазір біз 7 метр карнизге тігетін болсақ, 7 метр тюльге біз лентаны артығымен аламыз. Енді мынаны кейін түйуге қалдырамыз да қайтарып белгілеп алған жерге ден бастап тігіп шығамыз. Енді мына артығын кесіп тастамаңыздар. Себебі кейбір кездерде қыздардың өлшемі бойынша қысқа болып қалуы мүмкін. Сол кезде қайтадан сөгіп, неше сантиметр қысқа болды, қайтадан орнына келтіруімізге болады. Егер кесіп тастайтын болсақ, онда қайтадан орнына келтіруіміз қиын болып қалады. Кейбір кісілер бар, осы күйінде қалпында арт жағында қалдырып жатады. Енді мен олай жасамаймын, сразу тігіп болғаннан кейін қайшымен қиып тастаймын. Қыздарға көбінесе қалың 6 сантиметрлік лентаны алуға кеңес беремін, себебі жиырылған кезде әдемі тұрады да, 2,5 сантиметрліктер ол әдемі болмай қалады. Көбінесе 6 сантиметрлік лентаны алғанымыз жақсы. Осылай аяғына дейін тігіп шығамыз. Мінекей біз лентамыздың аяқтап қалдық тігіп. Екінші шетінде дәл осылай жібін қалдырып қайтарып тігеміз. Көпшілік жағдайда жаңағы 7 метр тюльге 7 метр лента алып қояды да, сосын кейін осы күйінде тігеді. Кейін мына шетінің бәрі жалбырап қалады. Жалбырағаннан гөрі артығымен қайырып тігіп жіберген жақсы. Енді біз бір тігіс жүргіздік. Дәл осылай ортасынан біреу және де шетінен бір тігіс жүргізіп шығамыз. Ескере кететін жайт, біз 3 қатар бір тігіспен тігіп шығамыз дедік қой. Сол кезде мына тұрған жіптердің үстінен тігіп жіберуге болмайды. Себебі былай тартқан кездерде тігіліп кетсе, ол жиырылып кедергі келтіреді. Және де мына жердегі ілмектеріміздің де үстінен тігіп кетуге болмайды. Осы жөнде абай болыңыздар. Шеттерінде ортасында тіккен кезде алшақ жерлерден тіккеніміз жақсы. Мінекей біз лентамызды тігіп болдық. Енді карнизге ілмес бұрын, мысалға біз 3 метрлік карнизге тігіп отырмыз ғой. 3 метрге дейін жиырып аламыз бірінші. Мына жіпті барлығын, 4 жіпті бірдей тартып, 3 метрге дейін жиырып аламыз. Не жиырмай іле салуға болмайды. Жиырған кезде мінекей әдемі түседі. Барлығын бірдей көлемде осылай жиырып шығуымыз керек. Артық жіптердің барлығын алып тастаймыз. Осылай жиырып шығамыз. Сонда әдемі тұрады. Мінекей біз лентамызды 3 метрге жинастырдық. Бірдей тұрып шығамыз. Бір жерінде көп, бір жерінде аз болып қалуы. Барлығы бірдей болған жақсы.
Енді пластмасс ilmekтерімізді арасын бір 8 сантиметрдей етіп алсақ болады. Аралашықтықтан. Осылай дайындап шығамыз. Дайын болғаннан кейін карнизімізге ілеміз. Мінекей біз тюлімізді ілдік карнизге. Тюлдің етегі 1 сантиметр жетпей тұрса болғаны еденге. Енді сыртқа перделерін, ламбрекендерін әдемілеп сәндеп тіксек болады.